елдің конституциясы мен заңдарын сақтауға, халқыма адал да білікті еңбек етуге салтанатты түрде ант етемін. Халыққа қызмет көрсету ант беруден басталады. Бүгін атазан күніне орай жас мемлекеттік қызметшілер салтанатты түрде ант қабылдады. Адам құтқаруға да жалғыз біздер емес, мына Ақтөбе облысының үй тұрғындары да біраз көмек беріп жатыр. Ақтөбелік құтқарушылар марапатталды. Олардың арасында 10-нан аса адамды өрт пен судан құтқарған мектеп оқушылары да бар. Оқулықтар сатып алуға 1 миллиард 717 миллион теңге бөлінген болатын жалпы. Облыс басшылығы өңір мектептерінің жаңа оқу жылына дайындық барысын тағы бір пысықтады. Мектептер 1 қыркүйекке сақадай сай. Армыстар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Халыққа қызмет көрсету ант беруден басталады. Бүгін Конституция мерекесіне орай шығармашылық академиясы ғимаратында жас мемлекеттік қызметшілердің ант қабылдау рәсімі өтті. Онда бірнеше мемлекеттік мекеменің қызметкерлері салтанатты түрде ант берді. Салтанатты шара облыстық мемлекеттік қызмет істері департаменті және мемлекеттік қызметшілердің салалық кәсіподағының ұйымдастыруымен өтті. Елдің конституциясы мен заңдарын сақтауға, халқыма адал да білікті еңбек етуге салтанатты түрде ант етемін. Ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің жетекші маманы Есет Тілекеров жаңа қызметіне 3 ай бұрын ғана кіріскен. Бұл уақытқа дейін мемлекеттік қызметте жұмыс жасап көрмеген. Бүгін ант қабылдаған мемлекеттік қызметшіні ардагерлер мен мәдениет саласының өкілдері құттықтады. Осы үш айдан бері мемлекеттік кірістер департаментінде еңбек етіп жатырмын. Сол жасым 24-те мемлекет қызмет таңдауым, өз еркім, өз таңдауымен келдім қызметке. Енді қазіргі қоғам ол жаңашыл, жасампаздық, мақсаттарына жеткізді көздейтін жастар талап етеді. Білімді мемлекеттік қызметкер ол ел тірегі бола алады деп ойлаймын. Сондықтан да өз білімімді, күш қайратымды отан алдында абыройлы адал еңбек еткім келеді. Мемлекеттік қызметкердің жұмыс уақытында дауыс көтеріп сөйлеуіне мүлде болмайды. Әрі алдына келген кез келген адамды ілтипатпен қабылдауы тиіс. Бұл талаптар жұмысқа қабылданар сәтте маманға ескертіледі. Тіпті мемлекеттік қызметкерлерге арналған этика кодексінде іскер адамның қандай болатыны бүге-шігесіне дейін жазылған. Мәселен, іскерлік киім кию, мінез-құлқы, жүріс-тұрысы, сөйлеу мәдениеті назардан тыс қалмайды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі облыстық департаментінің дерегінше, өңірде 4000-нан аса мемлекеттік қызметші бар. Оның 1044-ті 30 жасқа дейінгі жас мамандар. Ант қабылдау сәтінен соң қалалық және аудандық департамент және басқармалардың бірнеше үздік қызметкерлерінің кеудесіне мемлекеттік қызметтің дамуына қосқан үлесі үшін төсбелгісі тағылды. Марапатталғандар қатарында облыстық ішкі саясат басқармасының бөлім басшысы Алмас Елбосынов, Байғанин аудандық мәслихат аппаратының бөлімше басшысы Амангүл Ораз бар. Аталған төсбелгі жыл сайын үздік қызметкерлерге беріледі. Жұлдыз Мирханов, Алексей Оразов, Дәулік. Өрт сөндіру көлігіне жол бер. Бүгін қала көшелерінде осындай атаумен акция өтті. Іс-шарада өрт сөндіру және авариялық құтқару қызметінің арнайы көліктері басты көшелерде жол патрульдік көліктерін алдыға салып жүріп өтті. Автотізбек дыбыстық белгі беріп, жүргізушілердің назарын өздеріне аударды. Акцияға нөмір 1 өрт сөндіру бөлімінің көліктері жұмылдырылды. Акция Есет Батыр көшесінен бастау алды. Ұзын көше бойымен жүріп өткен арнайы көліктер дыбыс зорайтқыш құрылғының көмегімен жүргізушілердің назарын аударуға тырысты. Мамандардың дерегінше шаһарда дабылын қосып жеткіп бара жатқан мұндай көліктерге жол бермейтін темір тұлпар иелері азаймай отыр. Сондықтан алдағы күндері осы тектес бірнеше акциялар ұйымдастырылмақ. Мұндай жүргізушілерді жол полицейлері анықтайтын болса, бірден 7 айлықтық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салуға құқылы. Осы акцияның басты мақсаты осы жол көлік қозғалысындағыларға өрт сөндіру автокөлігіне жол беру, мәдениетін қалыптастыру,
Өйткені көп жағдайларда өрт сөндіру автокөліктері өртке асығып бара жатқан кезде көптеген автокөлік иелері мысалы жол бермей жатады. Сондай жағдайлардың алдын алу мақсатында осы акция өткізілуде. Күн санап тұрғындары көбейіп келе жатқан шаһарда 5 өрт сөндіру бөлімі жұмыс жасайды. Оннан аса арнайы өрт сөндіру көліктері бар. Күніге кемінде 5 шақырту түседі. Кейде мүлде болмайды дейді мамандар. Жыл басынан бері өрт сөндіру көліктерінің көмегімен 544 жалын дер кезінде сөндірілген, 268 авариялық құтқару жұмыстарына шақырту түскен. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгін ақтөбелік құтқарушылар марапатталды. Атазан күніне орай облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен өткен салтанатты шараға кәсіби құтқарушылармен қатар қарапайым тұрғындар да қатысты. Суда және өрт кезінде адамдарды құтқарып, батылдық танытқан батырлардың арасында жастар, кәмелет жасына толмаған балалар да бар. Салтанатқа жиналғандар арасында құтқарушылар да, құтқарылғандар да бар. Қап елімде қиындыққа тап болғанда қасыңда кәсіби құтқарушы бола бермесі анық. Сондай сәтте еш ойланбастан көмекке келетіндердің іс-әрекеті ерлікпен пара-пар. Олар өз өміріне төнген қауіпке қарамай, талай адамды ажалдан арашалап қалғандар. Төтенше жағдай департаменті іс-шара өткізіп отыр. Бүгінгі конституция күніне байланысты бізде 20 қызметкер төтенше жағдай департаментінің министрліктің бұйрығымен, төтенше жағдай комитетінің төрағасының бұйрығымен біраз қызметкерлер марапатталып жатыр. Соның ішінде бізде қонақтарымыз да бар. Біздің жұмысымызға төтенше жағдай адам құтқаруға да жалғыз біздер емес. Мына Ақтөбе облысының үй тұрғындары да біраз көмек беріп жатыр. Конституция күні қарсаңында облыстың 4 тұрғыны Ішкі істер министрлігінің медальдарымен марапатталды. Бәрі де жастар, олардың 3-і жасөспірім, 8-9 сынып оқушылары. Көпке үлгі болған жастар 11 адамды өрт пен судан құтқарған. Олардың бірі студент Нұржан Рашид, Ырғыздың тумасы. 26 сәуірде суға батып бара жатқан жерінен кішкентай көршісін құтқарып қалды. Бұл оқиға Ырғыз ауылында болған. Қолынан келген көмегін аямаған жас жігіт ерлік жасадым деп ойламайды. Достарыммен көше жақта жүрдім, ошын досым көше жақта жүргенде анағыдай көрші әженің дауысы шықты, бала суға кетіп бара жатыр деген. Сосын жолдас балалармен көріп қалдым да сразу кішкентай бала суда кетіп бара екен, примерно 7-8 метрде сондай да. Барып еш ойланбастан сразу кішкентай баланы көрген кезде не істерін білмей қалады екенсің. Суға секіріп сразу баланы алып шығып өзім білгенше алғашқы медициналық көмек көрсеткем. Адамдарыңызға жанашыр болып, әрқашанда әрбір қазақ мен жалғызым дейді ғой. Қазақтардың басқа адамдар болсын, пенденің бәріне көмек қолдан келгенше көмектескен жақсы негізі. Қолдан келген көмекті аямайық. Нұржан құтқарған Абай Болат даярлық тобына баруға дайындалып жүр. Ал оның ата-анасы болса, бұл оқиға үлкен сабақ болғанын айтты. Мыңда бір алғыс көршілеріме, осы балаға оқуын жақсы мадақтап, абыройлы болсын, үлкен азамат болсын, өмір бойы қарыздар бұл бала, енді о балаға бір өмірін қорғап қалды, енді бұны қорғаған балам бақытты болсын, өмірлі болсын. Бәрі уақытта қадамдары сәтті болсын. Жыл басынан бері облыста 900-ден аса адам құтқарылған. Әлия Мырзағалиқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбеліктерді пойыздағы ұрлық, жолсеріктердің дөрекілігі тіпті сапарласының мінез құлқы жиі алаңдатады. Жыл басынан бері Ақтөбе станциясы желілік полиция бөлімі әкімшілік полиция бөлімшесінде мыңнан аса әкімшілік іс тіркелген. 25-27 тамыз аралығында өткізілген құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы кезінде пойызда есірткі затын алып жүрген бір ақтөбелік ұсталған. Алкогольдік ішімдік тұтынған 4 адам жауапқа тартылған. Ағымдағы жылы 25-27 аралығында Ақтөбе станциясы желілік полиция бөлімінің қызмет өткеру аймағында құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шара өткізілді. Іс-шара өткізу барысында бір азамат есірткі затын ұсталып, оған қылмыстық іс қозғалды және беті ашылмаған қылмыс бар еді, кражы теміржол вокзалында, сол қылмыстың беті ашылып, одан басқа тағы да 78 әкімшілік хаттама толтырылды. Соның ішінде 434-ші бабымен ұсақ бұзақылықпен 4 адам әкімшілік хаттама толтырды.
Сондай-ақ өткен 7 айда теміржол бойында 57 бұзақылық жасалған. Қоғамдық орында темекі шеккен 300 ақтөбелікке айыппұл салынса, белгіленбеген орында сауда жасаған 31 әйелге ескерту берілген. Теміржолды рұқсат етілмеген жерден кесіп өткен 100-ге жуық тұрғын жауапқа тартылған. Жаңа оқу жылына облыс мектептері сақадай сай. Оқушылар компьютерлермен қамтамасыз етіліп, кітаптар түгел таратылып болды. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде облыс әкімінің орынбасары Мейрамбек Шермағанбет мәлімдеді. Бірер күннен соң жаңа оқу жылы басталады. Облыс мектептерінің 214-ті дәстүрлі, 188-і аралас тәсілмен білім береді. Бүгінгі таңда мектептер жаңа оқу жылына дайын. Аз қамтылған отбасылардың балалары компьютерлермен қамтамасыз етілген. Оқушыларға оқулықтар түгел таратылды. Оқулықтар сатып алуға 1 миллиард 717 миллион теңге бөлінген болатын. Жалпы 18 баспамен 182 келісімшарт жасалды. Жалпы қазір кезде біздің облысымызға тиесілі осы айтылған жаңағы баспалардан алынған оқулықтар түгел келіп болды. Қазір енді бір-екі ауданда ғана осы таратылып жатыр. Қалған аудандардың барлығында таратылып оқушыларға берілді. Яғни бұл 1-42-ке дейін түгел дайын болады. Жалпы 402 мектептің 400-і кең жолақты интернет желісімен қамтамасыз етілген. Ал оқушыларға компьютер алу үшін республикалық бюджеттен 3 миллиард теңгеге жуық, жергілікті бюджеттен 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Енді 19146 компьютерді алуға республикалық бюджеттен 2 миллиард 944 миллион теңге қарастырылып отыр. Жергілікті бюджеттен 5,5 мың компьютерге, яғни 1 миллиардтан астам теңгеге жоспарланып отыр алу. Жер қойнауын пайдаланушылар есебінен 3771 компьютер алынады деп отыр. Жалпы 402 жалпы білім беретін мектептің 400-і, яғни осы кең жолақты интернет желісімен қамтамасыз етілген. Дегенмен әлі де 44 мың оқушыға компьютер қажет. Бұл мәселені шешу үшін тиісті шаралар атқарылуда. Облыс әкімінің орынбасары 40-тің 10-на дейін балалар түгел компьютерлермен қамтылады деп уәде етті. Жанар Чапаева, Сергей Калашников, Тәулік. Қазақстанның ұялы байланыс операторлары қашықтан оқу үшін арнаулы тариф әзірледі. Бұл туралы күнделік жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Мұхтар Ілиясов айтты деп хабарлайды Қазақпарат. Оның сөзінше жетекші ұялы байланыс операторлары білім тарифін әзірлеген. Құны 990 теңге. Ол жаңа оқу жылының басында қол жетімді болады. Бұл тарифтен күнделік кезет ресурсына мегабайт жұмсалмайды. Аталған тарифтік жоспар барысында оқушылар мен ұстаздар бір-бірімен тегін сөйлесе алады. Мұнан бөлек отандық білім ресурстарын тегін қолдануға болады. Қазіргі уақытта білім және ғылым министрлігі 380 ресурсты қолдап отырғаны белгілі. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Кеше Қазақстанда белгілері коронавирусқа ұқсайтын пневмонияға 531 адамның шалдыққаны белгілі болды. Бір күнде 7 адам пневмонияның осы түрінен қайтыс болған. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. 1 тамыздан бері клиникалық белгілері ковидке ұқсас, бірақ ПТР тестімен расталмаған пневмония түріне 24632 адам шалдыққан. Осы аралықта 278 адам қайтыс болған, 5299 қазақстандық жазылған. Бұл науқастардың 21.8%-на тең. Ал өткен тәулікте елде коронавирус жұқтырудың жаңа 165 жағдайы тіркелді. Бұл туралы бүгін Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Сонымен пандемия басталғалы індет жұқтырғандардың жалпы саны 105508-ге жетті. Наурыз айынан бері кемінде 1554 адам ковидтен қайтыс болған, 95253 сырқат жазылған. Қазір 8592 адам емделіп жатыр, оның 38-і бала. 4320 науқас стационарда жатыр. 4272 адам амбулаторлық жағдайда емделіп жатыр. 255 адамның жағдайы ауыр, 44 адамның жағдайы өте ауыр. 46 адам жасанды тынысалу аппаратымен демалып жатыр. Ресейлік ғалымдар ауадағы коронавирусты анықтай алатын құрал ойлап тапты. Оны сынақтан өткізу маусым айында аяқталып, қазір сертификаттауға дайындық жүріп жатыр. Ауадағы вирустарды, соның ішінде коронавирусты анықтайтын құрылғыны Армия 2020 форумында Зверев атындағы Красногор зауыты таныстырды. Кәсіпорынның бас директоры Александр Новиков атап өткендей, мұндай құрылғының көмегімен патогендердің концентрациясына және басқа да факторларға байланысты ауа сынамасын автоматты түрде талдауға 10-30 минут кетеді. Детектор био деп аталатын аспап Ресей Федерациясының
денсаулық сақтау министрлігіне қарасты Гамели атындағы эпидемиология және микробиология ғылыми зерттеу орталығымен бірлесе жасалған. Минскте кеше кешке милиция 30 шақты журналист ұстады. Арасында жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінен бөлек шетелдік журналистер де бар. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі олар ұсталмағанын тек бөлімшеге аккредитацияларын тексеруге жеткізілгендігін хабарлаған. Бірнеше сағат ішінде тілшілердің көбі босатылған, кейбірі фото бейне материалдардың өшірілу талап етілгенін мәлімдеген. Журналистер Минск орталығындағы ереуілден ақпарат таратты. Акцияға келгендерді милиция күштеп таратқан болатын. Кемінде 180 адам ұсталды. Ресей президенті Владимир Путин Минскпен арадағы келісім бойынша Беларуське жіберу үшін құқық қорғау органы қызметкерлерінен резерв жасақталғанын мәліметті. Жасақ Беларусь республикасындағы жағдай шектен шыққан кезде ғана қолданылатын болады. Кеше Мексика шығанағындағы жағалауда Лаура дауылы соғып, соның салдарынан Луизианадағы зауытта хлор ауаға тарап кетті деп хабарлайды Independent сайты. Луизиана химиялық зауытында жоғары уытты хлордың тарап кетуіне байланысты тұрғындарға терезелер мен есіктерін жауып, сондай-ақ кондиционерді өшіріп үйде болуға кеңес берілді. Зауытта мемлекеттік полиция қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Бұл жағдай ақштың Луизиана штатының батыс бөлігіндегі Ойслейк қаласындағы биолаб химиялық элементтерін шығаратын кәсіпорында орын алған. Фокс арнасының метеорологы Брэд Соудер өзінің твиттерінде жағдайды өте қауіпті деп бағалаған. Жапония премьер-министрі Синдзо Абе денсаулығының күрт нашарлауына байланысты отставкаға кетуді шешті деп хабарлайды ТАСС. Бүгін Токиода берген баспасөз мәслихатында ол саясаткер үшін маңыздысы нәтиже көрсету. Нәтижеге қол жеткізу үшін мен 7 жыл 8 ай қызмет еттім. Денсаулығымның нашарлығы жұмысқа кедергі келтіргенін қаламаймын. Сондықтан орнымды босатамын деп мәлімдеген. Синдзо Абе өз үкіметінің кейбір тапсырмаларды орындауға үлгермегендігіне өкінішінде білдіріп, жаңа үкіметке сенім артты. Жай депутат ретінде қызметін жалғастыруы мүмкін екендігін айтқан. Жапонияда жаңа премьер-министрді сайлау 42-те өтеді. Урал қаласының түбінде қолдан жасалған ұшақ құлап, 69 жастағы пилот опат болды. Бұл жөнінде Уральская неделя басылымы ақпарат таратты. Оқиға бүгін таңғы 8:30-да Баубақша ұжымы маңында болған. 1951 жылғы Ярошенко деген азамат өзіне тиесілі бір орынды қолдан құрастырылған ұшу аппаратымен апатқа ұшыраған. Оқиға орнына төтенше жағдайлар департаменті мен Батыс Қазақстан облыстық полиция департаментінің қызметкерлері жұмылдырылды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі мәлім еткендей, ұшқыш жедел жәрдем жеткенше көз жұмған. 26 тамыз күні кешке Қостанай облысындағы УК 161-де 3 мекемесінің басшысы Арман Әбілев ірі көлемде пара алған үшін ұсталды деп хабарлайды Тобыл Инфо. Бұл мекеме ел аузында қара бүркіт деген атпен кең танылған. Өйткені мұнда өмір бойына бас бостандығынан айырылғандар жазасын өтеп жатыр. Атап айтқанда Арқанкерген шекара заставасында сарбаздарды қырған Владислав Челах пен алматылық қылмыскер Руслан Күлекбаев бар. Арман Әбілев колонияның басшысы қызметіне былтыр 1990-да тағайындалған. Өңірлік порталдың хабарлауынша қылмыстық атқару жүйесінің қызметкері параның екінші бөлігі ретінде 700 мың теңгені алу үстінде ұсталды. Ал параның жалпы сомасы 1 миллион теңгені құраған. Күдіктіге ақшаны аталған мекемеде жазасын өтеп жатқан сотталушыны қамқорлығына алу үшін берген. Шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легі. Бізбен бірге болыңыздар. Ақтөбеліктер шаңырақтарының шайқалуына жол бермеді. Карантин кезінде қалада неке бұзу дерегі аз тіркелген. Көк темір атын жамылып, күреске түскен батыр қыз. Қазақтың қайсар қызы Сапура Матен қызына арналған тарихи танымдық кеш өтті. Телебинго және Латода автокөлік ұтып ал. Телебинго немесе Лато 49-дан 6 лотереясын сатып алып, бас жүлдені немесе апта сайын көлік ұтып ал. Дәл қазір esjoldis.kz сайтында немесе пошта бөлімшелерінде және сату орындарында сатып ал. Это не просто QR-код. Это радио нашего города. Сканируй и слушай онлайн на сайте rikatv.kz. Лови волну в один клик. Подключайся прямо сейчас. Рикатыбыны онлайн қара. Сүйікті арнаңда, қаланың кез келген жерінде қара. Рикатыбыны онлайн қараңыз. 3W.rikatv.kz сайтында. Рикатыбы.кз сайтында.
Быйыл қала тұрғындарының арасында ажырасу дереге былтырғымен салыстырғанда азайған. Елдегі қиын жағдай ақтөбеліктердің шаңырағына сызат түсірмеген. Сондай-ақ быйыл некеге тұрушылар қатары да аз. Пандемия кезінде талай шаңырақтың шырқы бұзылды, бірақ ақтөбелік жұптарға карантин кесірін тигізе алмады. Ажырасу көрсеткіші 50%-ға төмендеген. Есесіне қалада некеге тұрушылар қатарда күрт азайған. Қазір некеге тұру үшін интернет арқылы арыз беруге болады. Өтініштер EGOV.KZ электрондық үкімет порталында толтырылады. Ал заңды некені тіркеу үшін екі жас міндетті түрде қалалық ахат бөліміне бару керек. Қазіргі елімізде болып жатқан пандемияға қатысты бізде көрсеткіштердің бірі неке бұзу туралы акт жазбалар қазіргі салыстырмалы түрде 2020 жылдың 7 ай бойынша 429-ды құрайды. Бұл дегеніміз ана жылдың 2019 жылдың 7 ай бойымен салыстырғанда 59%-ға азайғанын атап кетуге болады. Сонымен қатар неке қию қазіргі таңда 7 ай бойынша 2020 жылдың 2090-ды құрайды акт жазба. Салыстырмалы түрде бұл бізде 14%-ға ол да азайған. Ресми деректерге сүйенсек, елімізде наурыз бен маусым аралығында 5000-ға жуық жұп ажырасқан. Ал жыл басынан бері ажырасқандар саны 12000-нан асты. Қазақстанда пандемияның 4 айында ажырасудың ең көп саны Алматы қаласында тіркелген екен. Наурыз, сәуір, мамыр және маусым айларында Алматыда 554 жұп ажырасқан. Екінші орында Қарағанды облысы, үшінші орында Алматы облысы. Ажырасулардың ең аз саны Қызылорда облысында. Онда пандемия және өзін-өзі оқшаулау кезінде барлығы 31 неке бұзу тіркелген. Әлия Мырзағалиқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгін анаға тағзым рухани адамгершілік тәрбие беру орталығында қазақтың қайсар қызы Сапура Матенқызына арналған ел қорғаны Сапура қыз тарихи танымдық кеші өтті. Шара барысында аманат экспедициясының жетекшісі Жібек Абдулина құнды ақпараттармен бөлісіп, Сапура Матенқызының образын бейнелеген танымал мүсінші Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Ахмет Құбайдың картинасы таныстырылды. Сондай-ақ Көктемір атын жамылып күреске түскен батыр қыз атты кітап көрмесі ұсынылды. Өткен жылы осы Сапура Матенқызы туралы жақсы бір зерттеу жұмыстары басталғанын біліп, Әлия музейінде ең алғаш рет суретін көріп, осы көрінбес көктемір туралы аңызды естігеннен кейін менің бойымда бір талпыныс пайда болды. Ол Сапура Матенқызы туралы бір дастан жыр жазсам деген осы ойды осы наурыз айында басталды. Әлі ол аяқталған жоқ, өте ұзақ болуы да мүмкін, оның қай кезеңде аяқталатынын да білмеймін. Дегенмен бүгінгі шарада бірінші рет сол Сапура Матенқызы туралы алғашқы жазылған жыр дастанының бір үзіндісін болса да келтіріп айтып берсең деп шақырған еді, сол себептен келіп тұрмын. Сапура батыр Қобда өзені жағасында 18-ші ғасырда дүниеге келген. Ел намысын қорғау жолында атқа мінген қазақтың қайсар қызы. Ресей патшалығында шаруалар қолын басуға шыққан орыс әскерлеріне қарсы күрестің аты аңызға айналған қолбасшысы. Орыс әскерлері оның әйел екенін білмеген, тек Көктемір деп таныған. Дереккөздерде Пугачев көтерілісі кезінде қазақ даласында ұстатпайтын, ұстын көрінбейтін жан деп аталған Сапура Матенқызы жұмбақ жағдайда өмірден өткен.